Шымкентте кәсіпкерлердің ісіне заңсыз араласқан лауазым иесі қомақты айыппұл төлеп өмір бойына мемлекеттік қызметтен аластатылды. Медицина және фармацевтикалық бақылау комитеті Түркістан облысы бойынша департаменті басшысының орынбасары болып қызмет атқарған Ерлан Құрбанғожаев кәсіпкерлерден жүйелі түрде пара алған. Оның қызмет бабын пайдаланып, мед қызмет көрсетуге рұқсат беретін лицензияны қомақты ақшаға сатқан анықталды. Сот шешімімен лауазымды тұлға 27 миллион теңге айыппұл төледі. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес департаменті дәл осындай бес заңсыздықты анықтап, кінәлілерді жауапқа тартты.